надо сидеть, не надо ждать, не надо ничего, надо ехать самим, потому что вам никто никогда ничего не скажет. Пока же мы же с вами никаких решений не приняли же, будут ли переселим или не переселим, я вам сказал, это все будет принято по заключению соответствующих органов. Барлығын енді арнайы осы сіздердің жағдайларыңызды өз көзімізбенен көрейік, қолымыздан келгенін жасайық, сіздерге көмектесейік деп келдік. Жаңа бұна Махаңның айтқанын барлығын біз енді көргеніміздің бәрін ертен премьер-министерге, президентке айтамыз. Все ваши вопросы находится под личным контролем президента. Жаңа біреу айтып отыр ғой, көшеге шығуымыз керек, жаңа митинг жасауымыз керек, анау жасауымыз, оның бәрін керек жоқ. Одан түкте шықпай. Тағы да қайталап айтамын. Ешкім, еш уақытта айқайменен мәселе шешкен емес. Көріп отырсыздар ғой, Украинада не болған, айқайдың арты не болған. Сондықтан барлығын заңға сәйкес сабырлықпенен шешуіміз керек. Сол үшін